Саламатсыздар ма, урматтуу окурмандар. Сиздер менен бирге математика пәнинин окутуучусу Алсейитов Амангелди Гумарович. Математика 5-чи сынып, 1-чи бөлүм, 212-чи эсеп. Эсептин шарты 18 жана 20 сандары берилген. 1-чи пункт. Әр сандын бардык бөлүштөрүн атаңдар. 2-чи пункт. Осы сандардын жай сандар болатын ортак бөлүштөрүн көрсөтүңдөр. Шишүү 18 және 20 сандары берілген. 1-ші пункт. 18 санының бөлгіштерін табайық. 18-дің бөлгіштері 1. 1-ге бөлгенде 18 шығады. 2-ге бөлінеді. 18 2-ге бөлгенде 9 шығады. 18 3-ке бөлінеді. 3-ке бөлгенде 6 шығады. 18 4-ке 5-ке бөлінбейді. Келесі сан 6, біз жазып бөлдік. Сонымен 18 санның бөлгіштері 1, 2, 3 және 6, 9, 18. 20 санның бөлгіштері 2, 22-ге бөлгенде 10-нан келеді. Бұның алдында 1 бар екен ғой. 1-ге бөлгенде 20-дан келеді. 3-ке бөлінбейді. 4-ке бөлгенде 5-тен келеді. Сонымен 20 санның бөлгіштері 1, 2, 4, 5, 10, 20. 1-ші пунктті орындадық. Енді 2-ші пункт. Осы 2 санның жай сан болатын ортақ бөлгіштерін көрсетіңдер. 18 мен 20-ның біз бөлгіштерін тауып қойдық. Екеуіне ортақ болатын бөлгіштері 1 және 2. Басқа ортақ бөлгіштері жоқ. Бізде осы сандардың жай сандар болатын ортақ бөлгіштерін көрсетіңдер деген. Бір жай сан емес. Бір жай санға да құрамасы қатар жатпайды. Себебі анықтама бойынша жай сан дегеніміз бірге және өзіне ғана бөлінетін натурал сан. Яғни жай санның екі бөлгіші болу керек. Бір және өзі. Ал бірдің жалғыз ғана бөлгіші бар. Ол өзі. Сондықтан ол жай санға жатпайды. Ал құрама сан болу үшін кемінде 3 бөлгіші болу керек. Сонымен бір құрама санға да жатпайды. Ал 2 жай сан ол бірге және өзіне ғана бөлінеді. Сонымен 2-ші пункттың жауабы екеуінің ортақ бөлгіші болатын сандардың ішінде бір ғана жай сан бар. Ол 2. Сонымен 2-ші пунктті де шығардық. Сонымен құрметті оқырмандар, бүгінгі сабақта 5-ші сыныптың математика оқулығындағы 212-ші есепті толығымен талдадық. Бұл жерде бөлгіштерді табу, ортақ бөлгіштерді табу және сол ортақ бөлгіштердің ішінен жай санды табу қажет болды. Сіздерге барлығы да түсінікті болды деп ойлаймын. Сұрақ болса комментарийге жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.